Петропавлда облыс бойынша мемлекеттік қызметтердің онлайн жәрмеңкесі өтті. Облыс тұрғындары Facebook әлеуметтік желісі арқылы мамандарға өздерін мазалаған сауалдарын жолдап жауап алды. 13-ші рет өткізіліп отырған іс-шарада спорт, агроөнеркәсіптік кешен, орман шаруашылығы сынды бағыттар қамтылған. Сонымен қатар тікелей эфир барысында мемлекеттік органдардың спикерлері мемлекеттік қызметтер көрсету сапасын арттыру және олардың қолжетімді болуы бойынша жүргізіліп жатқан жұмыстар туралы хабарлады. Ұйымдастырушылардың айтуынша, тұрғындар көбіне жер, тұрғын үй мен жаңа цифрлы қызметтер мәселесі бойынша хабарласады. Айта кетейік, аталмыш жәрмеңке облыс орталығында халық игілігі үшін әр 90 сайын дәстүрлі түрде өткізіліп тұрады. Петропавл қаласы құрылыс бөлімі, Петропавл қаласының тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімі, спорт саласы және де табиғи ресурстарды басқару салалары бойынша өткізілді. Бүгінгі мемлекеттік қызметтерді көрсету бойынша жәрмеңке онлайн форматта Facebook желісінде өткізілетін болады. Осы жәрмеңке барысында аталған мемлекеттік органдар өздерінің мемлекеттік қызметтерді көрсету саласы бойынша, ағымдағы жылы көрсетілген мемлекеттік қызметтер саны бойынша толығырақ тоқталып өтеді.